Алғыс ретінде маған көмектескілеріңіз келсе, сайтқа кіріп, бір-екі рет рекламаны басып тұрсаңыздар болады. Ссылка комментарийға жазып қояйын, немесе видеоның астында. Бүгін Фигин әпкем екеміз Лашықтар ауданына бардық. Ғанимет әпкеге айтарым бар еді. Сосын, мүмкін қызымды көріп қаларым деген үмітпен Левсондардың үйіне бас сұқтым. Жоқ екен. Одан шығып мектепке барсақ, қызымды ерте алып кетіпті. Көре алмай қайттым. Атеш, құдды жаманшылық болатындай. Жүрегімде бір үрей бар. Қызыммен табыс қалып ері, одан бөлек өткізген екінші түн болғалы тұр. 5 жылдан бері қызым жанымда болмады. Кеттім. Қызымды көріп қайтам. Бахар, барма. Кетпей. Барма. Бекерге әуре болма. Евсул оны өлсе де көрсетпе. Керек болса таңатқанша босағыларымды түнейм. Барма, Бахар. Барма, Бекерге жүрегің ауырады. Мен ештеңеге де қарамастан оған нұранды көрсеттім. Ол менің қызым олмаған көрсетуге тиіс. Бахар, тұра тұрш. Сөз мен құлақ салшы, біз Евсу мен ренжісіп қалдық. Бүгін Евсу екеумізді ренжісіп қалдық. Ол сені үйіне де кіргізбеді. Олай болса, сен бармай қояды іш. О, не дегенің, Бахар? Егер сен шынмен баратын болсаң, мен де бірге барам. Атеш, Евсу мен ренжісіп қалсаңдар, ол сені көрсетіпті құтырады. Сөйтіп қызымызды мүлде көрсетпейді. Сен осында қал. Қала бер. Бахар, олай болмайды. Сен ол жаққа жалғыз жібере алмаймын. Мен де барам. Кеттік. Атеш, мен тек қызымды көріп қана қайтам. Сен осында күте тұршы. Өтінем. Сөйтші жаным. Солай істеш. Мен сені сүйем. Мен де сені сүйем. Абай болғайсың. Уайымдама. Атеш, бәрі дұрыс па? Яғни, бірдеңе керек емес пе? Енді бірдеңе ішесің бе дегенім ғой. Күле ханым, қош келдіңіз. Кенан мырза сізді күтіп отыр. Қызым. Қызым мұнда қайдан жүр? Қызымыз. Қызымыз бен қызымыз. Екеуі де жалғыз. Құрбылар жоқ қой. Екеуі бір-бірмен дос болсын деп ойладым. Жүрсеңші. Мен ешқайда да бармаймын. Қане маған қызың туралайды. Тыңдап тұрмын. Апаң бізді айырып жіберген кезде менің жан дүнием бос қалғандай болды. Ондай кезде ақылымнан адасатынымды білесің ғой. Сол кезде бір қыз кездесіп қалды. Нилгүн ғой, Нилгүн. Олай басыңды шұлғып ашуланба. Мен қанша жыл бойы сенің артыңнан жүгірдім ғой. Қызғалдағым ау, әр жолы алдыма бір атаған шығып саған жолатпай қойды ғой. Сосын артынан ғана сенің тұрмыс құрып балалы болғаныңды білдім ғой. Міне, сол кезде Нилгүн... Жалғастыра берсеңші, тыңдап тұрмын ғой. Жалғастырғанда Нилгүннің аяғы асты жоқ болып кетті. Бір күні
кешкісін есік қағылды. Бар баштым. Бір қыз сәлемдесіп, мен жейлемін дейді. Мен жейлен дегенде, ол, мен сенің қызыңмын деді. Әрине мен сенген жоқпын. Сосын ол түсіндіре бастады. Нелгін оған бәрін бүгі шүгесіне дейін айтып берді. Сенің әкең Кенан Еріксан, сен Кенан Еріксанның қызысың депті. Міне, солай. Жүр. Жүр оғы. Қане, жүр оғы, күнім. Қане. Мен мүгіге, сен бұдан бұлай менің қызымсың. Мен сені ылғи қолдап қорғайым. Мен сенің әкеңмін. Сен менің қызымсың деп уәде бердім. Ал енді міне екі қызымыз болды. Екі қызымыз бар. Анашым. Мына киімдерің не? Бұл не? Ол ұзақ әңгіме. Ал өзіңнің жағдайың қалай? Жаман емес. Өзіңше? Шүкір, жақсы. Мәрбе, сәлеметсіз бе? Сіз Күлия ханым боларсыз. Сіз яғни қызғалдағы туралы әкемі маған айтқан. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қош болдық. Келіңіз, қане түрлетіңіз. Мен ешқашанда өз отбасым болады деп ойламап ем. Шүкір, болды. Енді менің отбасым бар. Отбасым. Қыздар, қане осы сәтті суретке түсіріп алмаймыз ба? Кенан, мен қазір суретке түсетінде жағдайды емеспін, өтінем. Ештің етпей жаным, сен бәрі-бір сұлусың, қызғалдағым. Ал, түсірем. Тая, бәрін салдың ба? Ұраның бояуларын, басқа да заттарын түгел салдың ба? Я, Евсон ханым. Жарайды, Арда, сен неге сөмкең жауап тастадың, бәрін салып бедің, түгел? Салдым, Евсон, салдым. Неге қайта-қайта сұрай бересің? Қайдан білейін. Таңертең ерте кететін болған соң, ештеңе де қалып қалмасын дегенім ғой. Апа, біз сонда Румынияға кетеміз бе? Я күнім. Ол қандай жер? Қандай екенін бірге көреміз жаным, бірақ әдемі жер дейді. Сонда мен бұдан былай аташымды, бақыт әкемді, атышағамды ешқашанда бір алмайын ба? Міне дегенің жаным? Әрине көресің. 18 жасқа толған соң қалаған адамыңды көре аласың. Кім есті? Қалаған адамыңды. Бәрі дайын ба? Жолға дайынбыз ба? Дайын, Эвсон ханым. Бірақ кетпегендеріңіз дұрыс еді. Кетпеңіздерші. Сіздерсіз мен қайтемін. Нұрансыз не істеймін? Кетпеңіздерші. Сен қыздың тіліңнен айналайын. Құдай ақы, мына сөзің жүрегімді ауыртып жіберді. Я, өте драмалық шақтай. Садаған кетейін. Жыламаш, жыламаш. Дая. Тәтем екеміз келіскеміз. Мына үй сенікі. Қыз өз үйіңде көріп тұра бер. Егер ішің пысып жатса, бізге хабарласып тұрарсың. Ал енді ақша, жұмыс, пұмыс дегенді мүлде уайымдама. Оны реттерміз. Енді біз туыс адамдардай болып кеттік қой. Сізге көп рахмет, Эвсон ханым. Бұл кім тағы? Эвсон! Ойбай, сары келді. Жиналыңдар, жиналыңдар. Жиналыңдар. Топарлы. Қане. Ботам, маған қараш, ботам. Тәтен келді. Оған ештеңе дайтпаймыз, жарай ма? Руменияға баратынымыз дайтпаймыз. Себебі тәтен сені жақсы көреді, сондықтан қамығып қалуы мүмкін. Жәрейді айтпаймыз, апа. Ох, менің қызым өте ақылды қой. Чөк ақылды. Ақылды. Эвсон. Эвсон.
Есікті ашпай қояма деп едім. Не болды? Қызымды сағынып кеттім. Оны көруге келдім. Жоқ, олай болмайды. Мен саған олай істемеп едім ғой, Эвсун. Мен саған Нұранды көрсеткен болатынмын. Тіпті Нұран сені көрсінші деп он түрмеге де алып бардым. Қошен, Бахар. Бәрібір қыз сотталасың ғой. 15 күн қалды. Шыдашы. Сағынып кеттім. Қызымды көремін. Жаным. Бахот әте? Неге келдің, Бахар? Мен сені қат сағынып кеттім. Сен мені мүлде сағынбадың ба? Әрине сағындым. Эвсун, сөйлесеміз бе? Эвсун, мен бүгін осында қонайыншы, қызымның жанында болайыншы. Оның қалай, Бахар? Болмайды ғой. Болмайды. Түні бойы ұйықтай алмадым. Нұранды ойласам болды, шынданып кете жастайым. Мен одан қаншама жыл бойы бөлек жүрдім. Ол менің қызым ғой. Ол менің қызым. Бір түн қана, Эвсун. Уәде берем, соттан кейін сен де Нұранды көруге үйге келіп тұрасың. Оның жанында қонсаң да рұқсат. Жарайды, қоншы. Бүгін екеуміз бірге ұйықтаймыз. Маған бөлмеңді көрсетесің бе? Не боп жатыр? Қане Бахардың неге мұнда қалғанын сөндіріп берші. Бір түн ғана осында қонайыншы деген соң қарсы болған жоқпын. Қарсы болған жоқпын дегенің қалай, қарсы болмағаның қалай? Эвсун, біз ертеңгісін жолға шығамыз. Ал сенің істеп отырғаның мынау. Ол Нұранның туған анасы. Оны енді қанша жыл көрмейтін кім білсін? Қайдан білейін, тәте? Мен қазір ештеңе де білмеймін. Ендеше қызының жанына қонып мейірі қансын. Бұйырса бір бәлеге тап болмас, біз жолымыз боларақ та. Ұйқын келді ме, Бодам? Ендеше қане, көзіңді жұма ғой. Бірге ұйықтайықшы. Сен де көзіңді жұмшы. Жарайды.
Апа, кетпеш. Кетпегенде, не істейміз, қызым? Түрмеде шырейм бе? Бара салып маған, хабарлас, жерей ма? Жемаль, зене бөз не аманат. Ол жан алаң болман, Султан апа. Жаным. Жаным. Ештеңенде ойымдама, жарай ма? Ештеңеге де алаңдама. Мен тәтеме өте жақсы қараймын. Өзіңе абай бол, жарай ма? Бәкшет аға да сәлем айтып жатыр. Егер әлдене қажет болып жатса, соған хабарласарсың. Алла разы болсын, сен де оған сәлем айтарсың, Жемаль. Ал енді кетейік. Кеш болып кетті. Жол ұзақ. Ал қане, сау болыңыздар. Сондар қайда? Нұран қайда? Жауап берсеңші, олар қайда? Бахар ханым. Олар кетіп қалды. Қалай? Не? Не? Қайда кетті? Румынияға кетіп қалды. Қызымды менен ала алмайсың, Евсон! Жоқ! Жүрегім шаншып кетті.
понятно. Бұлай істемеңізші, Бахар ханым. Балам далып кетті. Бұнысы енді тым артық. Бұл адам істейтін қылық емес. Осын шалғарсыз болғаныма. Осын шама жек көргеніме. Мен оның анасымын ғой. Мен оның анасымын. Жүрегім дауыртты ғой. Жүрегім дауыртты. Мен енді қалай өмір сүрем. Енді өмірім не болады? Бұл қалай болғаны? Мұны сытым артық қой. Мұны сытым артық. Енді қалай өмір сүрем? Бахар ханым. Бахар ханым. Бахар ханым. Бахар ханым. Бахар ханым. Бахар ханым. Қане, Бахар, телефонға жауап берсеңші. Атеш бірден жаман ойламашы. Түннен бер Бахар мен Девсу менде хабарласа алмай жатырмын. Жынданатын шығарым, Райхан. Мен кеттім. Оған бірдеңе болған анық, бір бәлеге орынбаса ниетті. Мен саған барма дедім ғой, Бахар, Райхан. Мен шыққан соң Бахар осында келіп жатса, яки хабарласса, я одан хабар алып жатсаң, маған хабарласып айтарай ма? Әрине. Бұйырса барған жеріңнен оралмассың, Бахар. Бұйырса барған жеріңде жеті қат жер астына түсіп қайта шықпай қал. Қане, Бахар телефонға жауап берші. Бахар ханым, Бахар ханым, қап енді қайттым, не істеймін? Атеш мырза, мен қойтая. Сия? Сенеге Бахардың телефоны жауап бересі не болды? Бахар ханымның жағдайы өте нашар. Нашар дейді, не болды? Білмейм. Мен естерімді білмей тұрмын. Білмеймін. Сендер қайдасындар, Евсоның үйінде ме? Иә, Атеш мырза. Жарайды, қазір барам. Бахар ханым. Бахар ханым. Атеш. Бахар ханым, Бахар ханым, Атеш мырзаға хабарластым. Ол қазір келеді. Тағы сеніп қалдым ау. Олай істемеңізші, Бахар ханым. Келеді, қазір келеді. Тағы сеніп қалдым. Барма дедім ғой, ол жаққа барма дедім. Бекер қамығасын дедім. Сонда да кеттің. Евсун, саған не істегенін кім білсін? Не істегенін кім білсін? Евсун. Дұрыс ба, қызым? Алдыңда шайын ба? Ысықтадың ба? Апа, біз кетіп барамыз ғой. Тәтем мен Атешаға мені сағынатын шығар. Сағынат ғой. Сағынат, Нұранжан. Сұлтан, мен жоғарға барып су болса бір шишасын алып келейінші.
Тәте, жағдайың жақсы ма? Бақар құрейтін болды, тәте. Осы жолы құрейтін болды. Енді қайтеміз, Эфсон. Біздің бұдан басқа таңдауымыз болмады ғой. Күлемістен маған. Бахар мен Атеш Нұрандал Швейцарияға кетіп қалды дегенде, мен қалай жер болып едім, тәте. Өмірден баз кешіп кеттім. Енді сондай азапты Бахар тартып жатыр. Өте қорқынышты азап. Бізде бәрінен жұрдай болған жоқпыз ба? Бізде бәрін артымызға тастап, кетіп барамыз. Баламызды да тастап барамыз. Дұрыс айтасыз. Бахар мені ешқашан да кешірмейді. Ешқашан кешірмейді. Осы деген күнәларым үшін мені Алла да кешірмейді. Олай деме. Бахар ханым, біраз су ішіп алыңызшы. Бахар! Те! Атеш мырза келді. Бахар қайда? Іште. Бахар. Жаным, не болды, не оқпалды? Қызымыз дұрлап кетті. Руманияға кетіп қалды. Кетті, бітті, бітті, кетті. Біліп ем. Эфсонның осында бірден істейтін біліп ем. Румынияға кеткені қалай? Қалайша? Тея, тея, Бахардың жағдайын көрмей тұрсың ба? Білгенді түгел айт, немен кетті? Теңі жолмен кетуге тиіс. Мен соны ғана білем, Атеш мырза. Көре алмаймыз. Енді қызымызды ешқашанда көре алмаймыз. Ол қайтып келмейді. Енді ол қайтып келмейді. Сенің жағдайың жақсы емес. Жүр, сен ауруханаға апарайын. Қане, Бахар, тездетейік жаным. Қане. Қане. Сыртта суық. Қане. Қане, жүрі ғой. Жүрайды жаным, жүрі ғой. Қоя ғой енді. Қане. Отыр. Атеш мырза. Рахмет, де. Эфсон ұранды алып кетті. Олын алып кетті. Қызымыз ұрлап кетті, Мұрат. Қайда? Қалай? Теңіз арқылы Румынияға кетпекші болғанын білеміз. Болды. Қазір жағалау күзетіне хабар берейін. Көмектесші, Мұрат, көмектесші, өтінем. Қызыма қол жеткізуге көмектесші. Алаң болма, Атеш. Өзіңнен хабар күтем. Бахар, Мұрат қазір жағалау күзетіне хабар береді.
Айдекендіктерін, қай айлақтан қашуға тырысқандарын білетін боламыз. Ал біз ауруханаға барамыз, сен ауруханаға барамыз. Бізде бар, бір кездеспейміз бе? Бағар, жағдайың жақсы емес. Жоқ, менің жағдайым жақсы. Жағдайым жақсы, сен ештеңгені уайымды ма? Өтінем, бізде бір кездесейікші. Қызымызды табайықшы. Жерай, егер ауруханаға барғың келмесе, онда сені үйге апарайын. Болмайды. Болмайды, Атеш, мен де барайыншы. Бағар, өтінем, мен тыңдашы. Сені үйге апарып салайын, жақсылап тынығып ал. Қызымызды өзіміз дейм. Түнде онымен бірге ұйықтадым ғой. Қойнымда ұйықтады ғой. Яғни өз қолымнан қоя бердім. Есім мұрнымда тұр. Аты жөні жеке куәлік нөмірі бәрі жазулы тұр. Қара теңіз арқылы шетелге шығатын барлық қайық, кеме, тіпті балықшы қайығын да тексеретін болсын. Олармен бірге кішкентай қыз бала бар. Біреу-міреу байқаған болар. Полицияға да хабар беріндер. Бәрін тексеріндер. Мен қазір жағалау күзетінің басқармасына барамын. Маған оқиға барысын айтып тұрындар. Қане, тез етіңіз. Тез. Кіре ғой, жан. Бахар, Атеш. Бахар, саған не болған? Ештеңе болған жоқ. Бахар, жаным не болды? Қызым дұрлап кетті. Шеген ханым, менің нұрат іздеуім керек. Бахарды ауруханаға апарайын деп едім, көнбей қойды. Құдай үшін оны көзіңізден таса қылмаңыз. Сізге аман. Әрине, әрине, ол жағын алаңдамаңыз. Әрине, қараймын ғой. Егер жағдай қиын болып бара жатса, дәрігерге хабарласыңыз. Керек жоқ десе де тыңдамайды. Бахар, сізге аманады. Бізге алаң болмаңыз, Атеш мырза. Бахар, жаным, мен Мұратқа барайын. Қызымызды табуға барамын. Есіңді жинағанша мен қайтып келгенше Фиген ханымның сөзінен шығушы болма. Жарай ма? Жарайды. Райхан, сен де Бахарды жалғыз қалдырма. Әрине. Жүре ғой, Бахаршан, жүре ғой. Біраз жатып тынықшы. Жат. Осы жатқаныңнан тұрма. Осы демалсың соңғы демің болсын. Сұрғысыз неме. Бахар, бірдеңе керек пе? Жоқ, рахмет. Жарайды. Не болды, не болды, жаным? Жүрегің айнып тұрма. Әпке, осын шама қасіреттің бәрі жекеме тиіп, жүрегімді айнытқан шығар. Соңғы кездері бір тыныштық жоқ. Бахар, жүктемесің бе? Жоқ, әпке. Жүрегім айни береді дегін ғой. Қайда? Күзетті мәрмәр және Бұғаз аудандарының басқармасына қарасты бүкіл топтар хабардар болсын. Шиле айлағынан Румынияның Костенца айлағына қарай бүгін ертеңгісін жолға шыққан Түркияның Сарухан атты кемесіне 4 ересек пен бір бала мінген. Ол баланың прокурорлар жоғалып кетті деп жариялаған Нұран Атахан екенін мәлім болды. Барынша мұқият болыңдар. Мұрат, мен саған бара жатыр едім. Мен орнымды емеспін, Эвсундардың ізіне түстік. Не? Олар қайда екен? Румынияға кетіп барады. Мен жағалау күзет қызметкерлерімен бірге Шиле айлағындамын. Олардың ізіне түсеміз. Сен де тездетіп осында кел. Қазір барам. Қайша? Сен енді мені бұлай езесің. Таспен қашына. Сен өзіңше қамығып, Бахарды ойлап отырсың ғой. Бірақ менің Шатеш пен Бахар қазір бәрін аяғына тік тұрғызған болар. Тіпті ендігі біздің артымызға полицияда салған шығар. Кім біледі? Егер олар ондай іс жасаса, біз кеңгірдегімізді жыртсақ та ешқайда қашып құтыла алмаймыз. ДНК сараптамасы да жасалды.
онсыз да үсті басымыз толған ДНК. Құдай ақы, сот медициналық сараптамамен тосқандай боп кеттік қой. Аты шылғы сонда. Ол бос кезінде сот медициналық сараптамасында болады. Егер мен Нұран мәселесі бойынша 20 жыл жатсам, мына бала Карула оқиғасына байланысты тағы 20 жыл жатсам, одан да басқа қылмыстарға 30-40 жыл берсе, 30-40. Ойбай, құрысын есептеудіңіз қорқынышты ғой. Жоға, сон жалықты жата қоймасың. Әрине жатамыз. Түрменің басқарушысы боламыз. Бізді тарихқа жасып қояды. Бір Евсун, үш қашқын, бір Султан 55 қылмыскер жасады деп. Аузыңнан жақсы шықсаш. Оны білесің ғой? Жақсы айтсам да, жаман айтсам да өзгеретін түкте жоқ. Оған дейін Нұранда мені ұмытып кетеді ғой. Жетер, Құдай үшін, жетер енді. Құдай үшін жақсы нәрсе айтыңдаршы, жүрегімді ауыртып жібердіңдер ғой. Ештеңе болмайды. Біз Румынияға барамыз, бізді ешкім ұстай алмайды. Құдай үшін сәл де болса, енді жымисаңдаршы. Сендердің мынадай түрлеріңді көріп, балада қамық болады ғой. Құдай үшін біраз жымисаңдаршы. Тым болмаса мына бала үшін көңілді отырсаңдаршы. Бұлар не? Салих дұрыс айтады Евсун. Біз қан қосып жатсақ та балаға білдірмеуіміз керек. Сөйтейік. Сәл жымисаңшы. Нұранжан, қыз, бері қара. Капитанның шанына барамыз ба? Мынадай үлкен кемені қалай жүргізеді екен көреміз бе? Қарап көреміз бе? Сөйтеміз бе? Көргім келеді, апа. Кішкентай кезімнен кеме басқарғым келеді. Кішкентай кезімнен бері? Мұндай қызығушылық саған қайдан келді? Апа, мына кеменің ізіндегі қақ жарылған толқындар, теңіз көпіршіктері, қандай керемет, апа. Сен түсінбейсің ғой. Ендіше барып көрмейміз бе? Капитан да бізге теңіз көбігін көрсететін шығара, жүр. Әй, Құдай май, бұдан басқа ештеңе де мені күлдір алмас ет. Келе ғой, ақырын, ақырын. Итерме, итерме. Бір жаңалық бар ма, Мұрат? Сені күтіп тұрмыз, Атеш. Кеменің қайда екенін жаңа ғана анықтадық. Румынияның Костенс айлағына қарай кетіп барады екен. Оны қуып жете аламыз ба? Қолымыздан келгенше тырысып көреміз. Отырыңыздар, жүрейік. Осылай дұрыс па? Ылғи өзіңіз жүргізіп келесіз. Біраз бізге де берсеңші, қызым да көрсін. Менің қызым кеме жүргізгенді өте жақсы көреді, сондықтан айтып тұрмын. Келе ғой, келе ғой. Кел. Ал енді бүкіл кемені саған береміз, жарай ма? Шынымен бе? Иә, шынымен. Қызым ау, сен былай қолдан. Ең бірінші бір табысқа жетіп алшы, мен саған сосын бәрін де алып беремін. Солай ма? Анашым менің. Бағытымыздан таймай осылай тура жүре берейік. Бұлай вия. Бұлай вия деген не ағай? Бұлай вия дегеніміз бағытымыз түзу деген сөз. Рөлді осылай түзу ұста. Иә, тура осылай ұста деген сөз. Бұлай вия. Ағай, сенің вияңнан айналайын. Жаным сол. Вия, вия. Садаған кетейін. Бер қара қыз, дөу жүр шырағын бір жерге соғылып жүрме. Соғылмайым, апа. Кімнің қызы бұл? Мұның әкесі де Жерорта теңізінде талай кеме жүргізді ғой. Ойбай, мынаның айтқанына қылығына қарашы. Қалтаңда көк тиын жоқ. Румынияға қашып бара жатсың қарағым. Түгі жоқ қасқа кедей атаханай. Мынаны қара. Сен маған ренжіп қалдың ба? Ренжіп тұрсың ба? Бер қарашы, сен менің үйімнің тірегісің ғой. Мені естіп тұрсың ба? Сен менің үйімнің тірегісің. Бұл нағыз жігіт қой, нағыз тіректің өзі. Бұл вия, жаным. Вия, қане.
егер бақар шілмен жүкті болып тағы бір балалар болса. О, Алла, сенің құдіретің шексіз ғой, сен олысың. Олар бақытты болады, бұдан бұлай оларды ешкімде айыра алмайды. Бақар? Бәрі жақсы ма? Бахар, айтсаңшы, Бахар, сонымен не болды? Әпке, менің аяғым ауыр екен. Мынау жақсы болды ғой. Жақсы болды. Алла атанасына қызығын көрсетсін, Бахар. Рахмет, әпке. Құтты болсын, Бахар. Рахмет, Райхан. Мен саған айтпап бедім. Аздан кейін атеште нұранды алып келеді. Сөйтіп бәрің бақытты отбасы боласыңдар, Бахар. Бұйырса, әпке, бұйырса. Бұйырса. Адамды ұялтпаш. Сізге де оңай емес ауа, Мүнір мырза. Мұның бензині бар, карбюраторы бар. Мұны тым болмаса автотұраққа да қоя алмайсың. Мұны кім тексереді, түсіндірсіз ба? Мен сіздің жағдайыңызды бірден түсіндім. Мұның салығы қанша? Шет жағасын айтасыз ба, а? Осыдан біреуін аламыз ба? Түсінбедім. Кейде өзімде кей нәрсені түсінбей қалам, бірақ сосын басылады. Айтпақшы, сомалилік теңіз қарақшылар қайда жүреді? Сомалиліктер қара теңізді не істейді? Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар. Сос құтқарушы желеттер қайда? Не боп жатыр? Оны таста құрсын, не деп тұрсың? Оны орнына қой. Сен сақ тұрсың ба екен деп тексергенім ғой. Санаң сергек, ойың тұнық па деп тексердім. Не боларын кім білсін? Мүмкін бір мұстауға соғылып қаларсың. Мұнда балам бар. Қызау. Мұстау деп отырып ана мүйісте титаник болып жүрмей ға? Оның арты өлім, жітім, түрмеге түсу, құдай ақ. Арты еш мына жерде шақсылап тұрып шырқап жібермейміз бе? Қане шақсылап тұрып шырқайықшы. Қане, тұнышталыңдар, өтінем, тұнышталыңдар. Бұл жер капитан сарайы, өтінем. Сарай дейді ғой. Құдай төбеңнен ұрсын, Мүнір қайдағы сарай? Егер біз оңдайды көрмеген болсақ, надай жағдайда соған сеніп қалар едік. Бері қара, теңізде көп жүрмеген болсаң, сенің басың істейтін еді. Сенде теңіз ауруы бар екен. Я, капитан, бұл сарай ғой, сарай. Жаным, капитанның мазасын алып жібермедің бе? Болды, жетер енді. Жоған мазасын алған несі қараш міне? Не деген бақытты адам өзі? Жақындап қалдық. Біз іздеген кеме осы. Жағалау күзеті бұйырады. Кемені тоқтатыңыздар. Стамбул Сарухан кемеңізді тоқтатыңыз. Кемеңізді тексеруіміз керек. Сіздерді жасыруым керек. Қане. Кел, ағой Нұран. Кел, кел. Жүр, ағой Нұран. Жүгір күнім. Кел, ағой жаным. Арда ен не істейміз? Білмейм. Қане, қане, тездетіндер, тездетіндер деймін. Дереу, мұна жерге кіріндер. Қане, тез, тез, тез. Қане, тез, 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 тез. Арда байлаш. Байқаңдар, дыбыстарын шығарушы болмаңдар. Жарайды. Қорқпа, Нұран. Қорқпа, қызым.
Тәтемдер, тәтемдерді қайтеміз? Сен оларды уайымдама, оларды мен жасырам. Сендер мына жерге кіріңдер. Байқаңдар, дымдарын шығармаңдар. Менен хабар күтіңдер, жарай ма? Үндерін шығармаңдар. Салих, неге тоқтадық? Білмейм, келген шығармыз, кім білет? Жағалау күзетке мен тексеруге келе жатыр. Ефсундарды жасырып қойдым, сіздерді де жасыруң керек. Қане, менің артынан жүріңіздер, тездетіңіздер, тезірек. Бисмиллахи рахман рахим, бисмиллахи рахман рахим. Жар бола көр. Бұл кеменің капитаны қайда? Тыныштық мен бас екен, не болды? Сіздердің кемелеріңізде бала ұрлап бара жатқан адамдар бар екен. Мұнда онда ешкім жоқ. Евсун мен Нұраның осы кемеге отырғанын білеміз. Өтірік айтудың пайдасы жоқ, қане айт. Қызың қайда, айт. Мұнда сенің қызың жоқ. Кес бала. Өтірік айтушы болма. Көп сөзді қойда, қызымның қайда екенін айт. Өтеш, сабыр ете тұрш. Кемен түгел тексеріңдер. Құп болады, Басеке. Жасырынып отырмыз? Себебі, бұл осындай жасырынбақ сияқты ойын күнім. Сондай ойын, құтың ба? Жасырынбақ сияқты, кемейде ойнайтын жасырынбақ. Қазір олар бізді тауып алу үшін келеді. Бірақ біз жасырынып қаламыз, сөйтіп бізді таба алмайды. Бізді таба алмаса олар жеңіледі. Сосын басқа кемейден іздеуге кетеді. Құтың ба? Сондықтан дәндемей тыныш қана отыруымыз керек күнім. Жарай ма? Жарайды. Әй, бәрекелді. Жарайсың менің қаншайымым. Нұран, қорқып қалған шығар, Салих. Бұдан да өтеміз. Бұдан да өтеміз. Түкпір-түкпірді тінтіңдер. Құп болады, командир. Басқару бөлмесі қайда? Сол баспалдақпен төмен түсесіз. Мұнда! Қызым! Қызым! Жағдайың жақсы ма? Нұран! Сен кетіп қалған соң есім шықты ғой. Қатты ойымдадық. Евсун? Евсун. Біраз сөйлесеміз бе? Сөйлесейік. Thank you.
атыш мен же нетіп. Мен... Ал, не дейсің? Не? Ағандай өтірік айтасың. Сықыл. Қырғы өтірікті құрап айта беруден шаршамадың ба? Мен шаршадым. Ол әлі бала ғой, кішкентай ғана, қулық сұмдықтан ада балапан. Сенің өтірігің ашылғалы бері, ол да азап тартады. Сенің бұл баланы жақсы көретін қайда, а? Оған ол бала емес пе? Осылай істеуге қалаған әдетің барды. Жауап бер, Евсон. Ал Махардың қалай азап тартып жатқанын білесің бе? Махар сенің сіңілің емес пе? Махарды қатты жақсы көретін, оны сүйетінің қайда? Махар хабарласып жатыр. Махар. Әтеш, Нұраннан хабар бар ма? Е, жаным. Таптық, қазір жанында тұр. Шын мен бе? Ал жағдай қалай екен? Жақсы, жақсы. Шаршыған, қатты қорқып қалған. Бірақ жақсы. Қызымды тауыпты. Қызымды тауыпты. Жаратқан мен тілеуімізді бер, Бахар. Сенде Атеш Мұрсаға сүйінші хабарыңды айт. Атеш, саған айтатын аса маңызды бір әңгімен бар еді. Не болды, Бахар? Жағдайың жақсы ма, не айтайын деп едің? Қорықпа, жақсылық хабар ғой. Мен жүктімін. Бұйырса тағы да бір баламыз болады. Сен тағы да әке атанасың. Мынау керемет жағалық екен, Бахар. Бұдан артық не керек? Мен сені сүйем. Не болды, Атыш? Не болыпты? Анау Евсон ба? Иә, Евсон. Онымен сөйлессем бола ма? Сенімен сөйлесем дейді. Менімен бе? Тыңдап тұрмын, Бахо. Евсон, не болған білесің бе? Не болды? Мен жүктімін. Не? Иә. Осы сөздерім үшін болашақта қатты қиналатынды білем. Бірақ қызым бақытты болу үшін. Сенің осында келуің керек. Керек болса арызымды да қайтып алам. Онсыз да Сұлтан ханым бар қылмысты өз мойнына алыпты. Мен қызым үшін. Қызымның бақыты үшін осы қадамға баруға да дайынмын, Евсон. Сондықтан сен де біраз нәрсені қабыл алуың керек. Нұран менің қызым. Мен екі балам және күйеуіммен бірге бақытты өмір сүргім келеді, Евсон. Ал отбасымның бақытына кедергі боп тұрған сен ғанасың, Евсон. Сен ғанасың, Евсон. Жарайды, арамызға полиция, прокурор, сот дегендерді араластырмай-ақ қояйық. Бірақ арамызда бала бар ғой. Ештеңеден хабар жоқ. Періште бала бар. Мен қызымның қиналғанын көргім келмейді. Атештің азап тартқанын көргім келмейді. Өзімнің де қиналғым келмейді, Евсон. Мұна азап мені жеп бітетін болды. Солай, Евсон. Бұйыртса, мен тағы да балалы болам. Оны да түсіріп алғанды қалайсың ба? Мұна дай азаппен жүріп оны да түсірейін бе, Евсон? Сол ма сенің қалағаның? Айтшы. Сен ондай обалды арқалап жүре аласың ба, Евсон? Құдай үшін, қайтып оралшы. Бұл шаруаны шешейік. Сонымен бәрі де бітсін. Жарайды. Бахар қайтыңдар деп жатыр. Бәрі де дұрысталады дейді. Не болып жатыр, Салих? Тып-тыныш болып қалды ғой. Білмеймін, Сұлтан, білмеймін. Білмеймін. Егер олар Евсон мен Нұранды тауып алса ше, онда менің шығуым керек. Сұлтан, есің дұрыс өзіңнің? Салих, Салих. Менің баруым керек. Евсон мен Нұранның жанына баруым керек. Сұлтан! Садағаң кетейін, Сұлтан! Сен енді қолдарына түсер болсаң түрмеде шірейтін боласың, Құдай үшін. Тыныш отырышы. Жарайды.
Бахардың айтқаны болсын. Біз қайтамыз. Арда, Нұран, мен ешбіріміз енді қашуға әрекет жасамаймыз, бірақ менің де бір шартым бар. Қандай шарт, Евсон? Қайдағы шарт? Бахардың айтқанын істеп еш қайта қашпайтын боламыз. Бірақ сенде тәтеме тиіспе. Құдай үшін сенде рақымды болсаңшы. Ол бешара өзі қарты, өзі жарала ел. Тиіспе шоға. Енді ол түрмеге түсіне түспедіне. Аяғыма жығылайын. Біз қашпаймыз деп тұрмын ғой. Біз қайтамыз. Бірақ сенде Құдай үшін тәтеме мерімді болшы. Жалынамын атеш. Оған тиіспеш. Жалынамын. Сұлтан ханымдар кемеде жоқ. Мүлде отырмапты. Евсон Нұранды шетелге алып кету туралы ойларда болмағанын айтып отыр. Яғни бұл жерде қылмыстың ізі жоқ, брат. Нұранды таптық. Енді қайта берейік. Қайтайық. Шын айтасың ба, атыш? Е, Мұрат. Болды, қайтайық. Қайтамыз. Бірінші жағалау, қайтамыз. Көп рахмет. Румынияға дейін тоқтамаңыздар, жарай ма? Тәтем тоқта десе тоқтамаңдар. Жарайды. Алла разы болсын. Келе ғой, ботам. Шыдам бітті, болды шығам. Султан, тағы біраз күте тұршы садаған кетейін. Болмайды, Салих, енді күт алмайым. Капитан, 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 есік таш. Есігің таш, капитан, капитан. Султан ханым. Қайда, балалар қайда? Евсон қайда, Нұран қайда? Олары кетіп қалды. Қайда кетті? Қайда кетті? Теңіздің қақ ортасында қайда кетіп қалды? Маған шының тайты, олары қайда кетті? Жағалау күзеті олар тау алды. Евсон ханым қызыңа кезімен сөйлесті. Сіздер мұнда жоқ бетті, өздері кетіп қалды. Мүмкін емес. Жоқ, мүмкін емес. Тоқтат, тоқтат. Кемен тоқтат, капитан, Құдай үшін тоқтат, шайналып кетейін, тоқтатшы. Амал не, Султан ханым, кеме Румынияға дейін тоқтамайды енді. Салих. Евсон. Қойшы, Султан. Езіңді жейші енді. Сон. Неге бұлай істедің, күнім? Солай істеу керек, болған соң істедің, тәте. Мен сенсіз қайтем. Жарт жұртта қалай өмір сүрем. Қалай. Олай демеш. Олай деме. Жаныңда Салих аға бар ғой. Бір-біріңе демеу болыңдар, жарай ма, мені есіп тұрсың ба? Салих ағадан айрылма, бір-біріңе бас көз болыңдар. Болмайды, Евсон. Тәте, Бахар мені кешірді. Оның аяғы ауыр екен. Оны қинай бергім келмейді, тәте. Тәте, мені түсініп тұрсың ба? Мен енді қашып жүре алмаймын. Қашып жүргім келмейді. Сен де түрмеге түспейсің. Бәрі де тамаша болады. Ал қазірге ең дұрысы осы, тәте, ұқтың ба?
бәрі де тамаша болады. Одан да ең дұрысы. Не көрсем де сендермен бірге көрсем етті. Мен қандай жазаға да разымын жаратқан. Кемелерін қалдырмыш кетіп хаят беден. Sahildeyim Kaçırmış olma telaşı içindeyim Çağırıyor uzaklar ısrarla neden seninleyim Bağlanmış olma korkusu içindeyim Бергел, мен мұндамын. Не істеп жатырсың, қызау? Жақсы, не істеуші едім. Кел, отыр. Тыныштық па? Сен қайдан шыға келдің? Тағы дәнің егіріп алып, қаншай бойы шықпай қойдың қой? Жұмыс деп жүрмін. Бір үйде қызметші боп жүрмін. Түнгі клубта жұмыс істегің келмей. Айдаладағы біреулерге күң боп жүрсің бе? Менің жанында қалғаныңда ақша дегенде судай шашып жүрер едің қыз. Жапырақ, менің ондайға дәтім бармайды. Құдай үшін маған түнгі клубыңды айтпай ақ қойшы. Бер қара. Не боп жатқан айтшы. Өгей әкең жер-жерден сені іздеп жүр. Байқа құрсын, айтпақшы. Байрамнан айрылыпсыңдар ғой. Иманды болсын. Сау мен. Айналып кетейін, Жапырақ. Мені көргеніңді әкем айта көрмеш, біз сенімен кездеспедік. Жарайды. Адамды ынтықтыра бермей не жаңалығың бар? Соны айтшы. Айтам. Мен үшін өте маңызды. Осыншама маңызды не болды екен? Екі кештің арасында мені шақырып алдың. Қызау, сөзді аузыңнан суыртпақтап шығаратын болды қой. Қане, болмаса түнгі клубтан кешігем. Кіммен ақылдасарын білмей қалдым, Жапырақ. Мен қатты ғашық болып қалдым. Ай, бәрекелді. Нағыз саған тән нәрсе. Кімге ғашық болдың? Жазғанау? Ататыш. Па, атының өзі керемет қой. Оттай өртейтеш, қыза өзінің бұлай ақшасы бар ма? Дүниесі бар жігіт пе? Шіріген бай. А, жақсы, онысы жақсы екен. Шыныңдайшы қыз, оның ақшасын жеп жатырсың ба? Райханау,
Құдай үшін жоқ дей көрмеш, Құдай үшін солай деп жаныма тие көрмеш. Жапырақ, Құдай үшін мен тыңдаш. Ол отбасыла елінің айғауыр. Маған көзде салмайды. Мен болсам, күшік сияқты оның айналасында бұлаңдап жүрмін. Ай, Райханай, сен де қызықсың. Сол баяғы кейпің. Қайдағы жоқ бірдеңені істейсің де жүресің. Сен қашан өзгересің, жаным? Мені тыңдаш енді, Жапырақ. Тыңдаш, мен саған шерім тарқатайын. Жарайды, тыңдап тұрмын, алайды. Біз танысқан кезде олар бөлек жүреді. Бір-бірінен айрылысып кеткен. Сосын араларында бірдеңе боп, бір-бірімен қайтадан табысып алды. Бірақ маған өте қиын, Жапырақ. Мен онсыз күле де жылай да тыныста ала алмаймын, жаным. Жүрегім өртеніп жатыр. Мен оған ессіз ғашықпын. Білесің бе? Түу, болды, жыламаш. Жылама, керісінше тік тұр. Сен осы жылаудан басқа бірдеңе білесің бе? Қане басыңды көтер. Мұның не тағы? Сен жігіт таптың, ғашық болдың. Енді оған жабысуың керек. Сүндің бе? Тура кенес сияқты жабыс. Сіңмен тырнағымен жабысып ал. Оқтың ба? Аздап қылықты болсаң, Шырайхан. Құдай ау, сен қандай бәлеге тап келсең де осы яңдығынан келді. Өзің сүйріктей сұлу қызсың. Аздап ойланып көрші. Қыз деген өзі сүйген жан үшін бәрін де істеуге тиіс. Сүндің бе? Қайдан білейін? Әйелі жүкті болса дәрі деген көп қой енді. Оған бір дәрі берді, баласын сүріп таста. Саған ондай дәріні өзім тауып берем. Бірақ ешкімге де айтушы болма. Болмаса, екеумізді де оңдырмайды. Мені түсіндің бе? Бахар, кел отыра ғой, шаршап қалма. Қош келдіңіз, Мехмет Әмір Мұрсы. Қош болдық, қызым байды. Тоқты. Қызым. Қызым. Рас ба? Мұнадай қиын күндерде сен маған керемет қуанышты хабар айттың ол. Мен тағы да немерелі болам ба? Нұранда келе жатыр екен ғой. Иә. Әке. Сонда осында келеді. Біз сөйлестік. Қызым үшін осы берекесіз істі тоқтатсам деймін. Мен оның аса дұрыс шешім деп ойламаймын. Сонның қандай адам екенін өзің де жақсы білесің ғой. Бұл ойың дұрыс па? Басқа амалым жоқ. Қызым үшін сол істеуге мәжбүрмін. Мен шаршап кеттім, әке. Шаршадым. Енді де қызым мен болашақ сәбиімді ойлауға міндеттімін. Сол үшін, әке. Сенің жүрегің еткен кең ет. Эвсонға тағы бірден істеуге мүмкіндік берме. Абай болғайсың. Ханның қайда жүрген Құдай білсін. Ол неме қызметші ме кім өзі? Қызық па деймін. Қызым. Арда. Бахар. Бахар. Сенің телефонмен айтқаның үшін ба? Сен мені кешіремін дедің ғой. Шын айттың ба? Әлде өтірік пе? Бізді қайтару үшін осылай дедің бе? Мейлі, неде болса келдік, Нұран досында. Яғни бәрі дұрыс. Эвсон, сенің менің жаныма салған жараларың ешқашанда жазылмақ емес. Дегенмен оғанда шыдауға дайынмын. Қызым үшін солай істеуге мәжбүрмін.
ең бастысы сол мұңаймасын. Бірақ сенде егер қолынан келіп жатса, шын мен менің бауырым бол. Шынайы бауырым бол. Кім болмаса болып көруге тырыс, Эвсун. Жарай ма? Боламын. Боламын. Жаным менің. Сұлу сүңілім. Сенің аяғың ауыр ма? Нұранның бауыры бола ма? Сендердің бақытты болуларың үшін қолынан келген істеймін. Солай деп өте беремін. Ант етейін, солай істеймін. Саған азап тартқызған күндерім, айларым, жылдарым үшін Құдай менің төбемнен ұрса да, рауа, саған өте беремін, өте беремін. Қолынан келген даян баспын. Жаным менің, өте беремін. Қолынан келген даян баспын. Жаным. Ыңғайлы бір жерде тоқтайсыз ба, жүргізуші мырза? Мұны қалай істеймін? Жаным менің. Тәте? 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 Апа, татуласқандарың жақсы болды. Бұдан бұлай ренжіспеңдерші, жарай ма? Жарайды. Жарайды, Нұран. Сән қой қайда? Бөлмеңде ме? Оны сағынып кеттім. Бөлмеңде. Мен одан сұрап едім, ол да сені қатты сағынғанын айтыпты. Олай болса, сән қоймен сөйлесуге бөлмеме барайын. Жарайды. Жақсы. Мен де барам. Жақсы. Ай, не? Мынағы сән қойын қатты сағыныпты ғой өзі. Жаным. Жаным менің. Саған көп рахмет. Менің жарым болғаның үшін рахмет. Осындай кеңде, мейірімді жүрегің болғаның үшін рахмет. Мені сүйгенің үшін, сенгенің үшін рахмет. Маған тағы да мұна әлемдегі ең ғажап ұрпақ сыйлағалы отырғаның үшін рахмет. Мені шексіз сүйгенің үшін, менің жарым болғаның үшін саған мен рахмет айтам. Көп рахмет саған. Мен қызымды көріп келейін. Жарайды. Сүйген ханым, тезі жән, бізді оңаша қалдырасындар ма? Жарайды. Бахар, қазір татуласқан шығар. Араларында татулық орнаған сияқты болып көрінуде ғажап емес. Сен ешқашанда кешірмеймін, Арда. Мен ешкімнен кешірім күтпеймін. Әлде сол баяғы тентектікте. Ақмақ кейпің бе? Бүгін ертеңгісін ғана немеремді Румынияға алып кетпек болдыңдар ма? Жауап берсеңші.
Әрине жауап бер алмайсың. Себебі екеуінде беш арасындар. Етер нағашы. Мен сенен сөзі сейін деп келмедім. Мехмет Әмір Мұрза. Сабыр етіңіз. Қазір мұның рет емес. Өтеш. Мұндағы біреулердің өтірік жымиған түрлері жүрегімді айнытып тұр. Оның аржағында бір арамдық бар. Мен бұларға сенбеймін. Сен де оларға сенбе. Абай болғайсың. Әрине абай боламын. Бірақ қазір оларды айтып тұратын уақыт емес. Жүріңіз, ішке кіріп сөйлесейік. Білесің бе, сән қойым? Мен бүгін кеңе жүргіздім. Сенбесең апамнан сұра. Әрі апаммен бақу татуласты. Қатты қуанып жүрмін. Сән қойым, қатты қуанып жүрмін. Періштем мен. Сотты не істейміз, Бахо. Уайымдама, мен сен сияқты істемейм. Оны сенен ұрлап әкетіп жасырмай. Менің бар ойым отбасында тыныштық болса екен деймін, Эфсун. Бізді айырмайсың ба? Нұран сені көрмесе сағынады ғой. Сондықтан да бір амалын табуымыз керек. Ол амалдар сенің садаған кетсін, қызау. Жаным менің. Бахар саған қанша алғыс айтсам да шығар, е аз болады. Өзді айырмайтын болдың қой. Саған айтар алғысым шексіз жаным. Кейбір нәрсеге көзіме қарауға тура келеді. Нұраның енді екі бірдей анасы болады. Екі бірдей анасы. Райхан бекеште келіпті ғой. Сен қайда жүрсің, а? Жұмысқа тұрғаныңа екі күн болды. Сен бәрімізді көмекші жасап алдың. Бірақ шаруам болып бөгеліп қалдым. Бірақ мұның жөн емес. Әуелі менен рұқсат алуың керек. Жарайт, ғафу етерсіз, Фейза ханым. Жарайт, жарайт, мүләйімсіме. Ас үйде жұмыс деген толып жатыр. Бахар ханым жүкті. Мен оған жөке шайын демдеп қойғам, соны апарып бер. Сосын, залда отырғандарға кофе апар. Жарайт, олай болса, мен қазір Бахар ханымның шайын апарып берейін. Сенің мұна киімің не? А? Сен де мен киіп жүрген қызметші киімін киюің керек. Сүндің бе мені? Сүндім. Сүнсең бопты. Қане? Жақсы.
істеп жатырсың? Нестейін, Әділе ханым? Бахар ханымның шайын дайындап жатырмын. Тыңдағысым, біз қызым екеуміз 20 жылдан бері осы үйде қызметшіміз. Құдайға шүкір, қызметімізден мін болған емес. Егер бізден бірге жұмыс істейтін болсаң, сен де пысық болуың керек. Дұрыс айтасыз, Әділе ханым. Біз ұятқа қалдырма. Жарайды. Қазір енді аяғын сүй бастайды. Құрсын, өзіңге сынуы мүмкін. Жүрегің айнып, білек берің. Барлық сінет. Қызау, басың ауыра бастаған жоқ па? Қалай? Тәке, сен ауырып қалдың ба? Жоқ, ауырған жоқпын. Қыз, кішкентай күнім, сен біз тыңдап отырсың ба? Кел, кел ағой, кел. Ана жақта отырып алып, біз тыңдап отыр өз. Қараш, қыз, міне, мұна жерде кішкентай ғана жан бар. Сүндің бе? Сүндің бе? Тәтегінің аяғы ауыр, жүкті ғой, жүкті, бауырың болады. Шынмен ана боласың ба, Бахар тәке? Қалайсың, бауырым? Бауырымның аты кім болады? Қыз болса, Дениз болады. Ол болса, үміт атаймыз. Бахар ханым, сізге жөке шайын әкелдім. Фейза өз демдеп қойыпты. Міне, бері қара, Райхан, сен ол Фейза құрғырдан кейін, сен мұнда бас қызметші боласың. Бұл қысылық қимыл жүкті әйелдерге арналған жаттығуды ұмытпағыз. Ас болсын, басқа ештеңе керек емес пе? Егер бірдеңе керек болып жатса, мен төменде болам. Рахмет жаным. Не болды? Неменеге ыржыңдап тұрсың? Неменеге ыржыңдамайды екенмін? Бахар ханым ана болды емес пе? Мұна қыздықы бекер емес. Жақында белгілі болады. Әй, балапалмай, балапалмай. Сенің әкенді аспаз бет. Кенан Ерксан. Мұналарды қараш, түрне қараш. Мұналар әскер сияқты тізіле қалыпты ғой. Фейза. Фейза, хабарласып жатыр. Тыңдап отырмын, Фейза. Мазаңыз алған мүшін ғафу етерсіз. Бірақ сіздің орныңыз үңірейіп тұр. Мұнда не боп жатқан бір білсеңіз ғой. Білсеңіз ғой, Күлия ханым. Егер шынымды айтсам, Фейза жан ол үйде не болып жатқанда ешбір шаруамды жоқ. Дегенмен, сен не болғанын айта бер. Эвсон мен Арда мырза осында қайтып келді. Әрі енді оларды ешкім қуып жатқан жоқ. Не? Эвсон мен Арда үйде ме? Иә, тіпті Эвсон мен Бахар ханым екеуі татуласып талды. Фейза, сен мені мазақтап тұрмысың? Жоға, құдай сақтасын, Күлия ханым, сізді мазақтап нем бар? Ондайды ойлап та қоймаймын. Тыңда мені, Фейза, құдай ақы мен не болып жатқан түсінбедім. Сонда не болып жатыр? Мен сізге бәрін біртіндеп айтып берейін. Негізгі үлкен жаңалық? Не, Бахар ханымның аяғы ауыр. Не, Бахар жүкті ме? Қойшы. Иә, Бахар ханым бала көтерген соң Эвсон мен татуласамын деп шешіпті. Сөйтіп екеу құшақтасып татуласыпты. Бір бөлмеде бірге отырып әңгіме соғады. Мен сосын әлгі ойланғаным ғой. Әлгі осына қуанышты хабармен құттықтап хабарлассаңыз, сізді де кешіретін шығар дегенім ғой. Жоға, кім-кімді кешіру керек? Мен оларды кешіре дейсің бе? Фейза жан, егер біреу міреу сұрап жатса, маған осы өмірім қатын айт деп айтарсың жаным. Сұрап жатқан адамдар болса, тура солай деп айт. Саған шынымды айтайын. Мені енді еш теңеде қызықтырмайды. Ол жақта не болып, не қойып жатқанда мүлде менің шаруам жоқ. Сау бол жаным. Н
не болғанын білесің бе, Кенан? Не бопты? Олардың енді менің артынан тойша сауғана қалды, түсінесің бе? Олардың бәрі татуласып алыпты. Құдды 40 жыл көрмегендей құшақтасып жатыр дейді. Олардың берекесін алып жүрген мен ғана сияқтым. Сүйіктім, жаным, ол арсыздар үшін қамығудың қажеті жоқ, қараш. Мен жаныңдамын. Дастарханымыз да жайнап тұр. Айтпа деймін. Жаным, қызғалдағым, қызғалдағым. Отыр, отыршы. Қылған өзім реттеймін. Сен қаннан да исі бар көк шайшы бересің, ал мен бұған қара алмайым. Бахо, саған не болды? Ішім. Бері қараш қыз, дәрігер шақырайық бәлде, ауруханаға барамыз ба? Тәте, не болды? Қорқпа. Қорқпа, күнім, қорқпа. Ештеңе де болған жоқ. Бахо! Бахо, саған не болды? Бахо, қазір кремін. Бахар! Бахар, есікті ашыңш! Атеш! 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 Атеш, арда, келіңдерші, Бахарға бірдеңе болды. Бахар! Қызым! Бахар! Қорқпа, Нұран! Қорқпа, Нұран, қорқпа, қорқпа! Бахар! Сары, есігіңді аш! Сары, есіміз шығармаш! Жағдайың қалай! Евсон! Евсон, не болды? Білмейм, Атеш. Жүрек айнығандай болып жуынатын бөлмеге кіріп бекітіп алды. Даусы да шықпайды. Бахар, жаным, не болды? Есташ, қызым. Бахар, жаным, құдай үшін, дыбыс берші. Бахар, есікті ашы, жаным. Ештеңе демеді ме? Демеді, есікті сындырамыз, Атеш, не істейміз? Тұпты. Бахар, не болды, жаным? Жағдайың жаман сияқты ғой. Өз-өзінен жүрегім айнып кеті бірдеңе деуге шамам келмей қалды. Ренші көрмеңіздер. Есімізді шығардың ғой. Фильмді қазақ тіліне аударып дыбыстаған Астана телеарнасы 2017 жылы.